Алаштанушы ғалым Қайрат Сақтың «Алаш мұрасы» және «Алаш көсемі» жер мәселесі атты екі кітабы бүгін оқырманға таныстырылды. Бұл шығармалар ұлтымыздың азаттығы жолында үлкен еңбек сіңірген қоғам қайраткерлері мен олардың ерен еңбектерін танытуға арналған. Жинақта рухани жаңғырту, елдік мәселе, мемлекеттік тұтастық пен жер проблемасы жазылған. Көптомдық жинақта «Алаш көсемсі» шеберлерінің баспасөзде жариялаған құнды материалдары мен қазақ елінің даму жолындағы мақалалары жарық көрген. Біз «Алаш көсемі сөзі» тақырыптық көп томдығын шығаруды қолға алдық. Яғни «Алаш көсемі сөзі» жер мәселесі деген бірінші томы санау Түркістан уәлиеті газетінен бастап «Алаш азаматтарының» баспасөзде жарияланған жерге қатысты құнды мақалалары, ойлары, пікірлері, тұжырымдары, деректері жинақталған.